АқШ мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен Қазақстанға келеді. Бұл туралы сыртқы істер министрлігі мәлімдеді. Сапар 28 ақпанға жоспарланған. Астанада мемлекеттік хатшыны Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қабылдайды. Сондай-ақ вице-премьер сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді екіжақты келіссөздер өткізеді. Сол күні Астанада Энтони Блинкен және Орта Азия елдері сыртқы ведомство басшыларының қатысуымен кездесуде өтеді.